іш ауырса, тіс ауырса, немесе бас ауырып, балтырсыздаса баршаның жүгінетіні дәрігер. Яғни Алматыда өзің тіркелген емханаға қарай аяңдайтының рас. Кейде дәрігердің қызметіне, кейде емдеу сапасына көңіл толмайтындар да кездеседі. Сондықтан 2010 жылдан бері елімізде бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесі құрылып, емделушілер үшін медицина мекемелерін еркін таңдау құқығы берілген. Соған орай қазір жылына бір рет күз мезгілінде кез келген азамат өзі қалаған емханаға тіркеле алады. Мысалы, біздің емханамыз, мысалы айтқанымыз, 77.500 адам тіркеліп тұр қазір. Ал енді бүйтіп ана халықтың бәрі бір жерге келе берсе, біз оны көтере алмаймыз ғой, жағдайымыз келмейді. Оның үстіне жаңа тіркеліп біткеннен кейін, 15 жылы қарашадан кейін, бізге жылдың соңына қарай бюджет келесі жылға тағайындалады. Қайта тіркелу үшін жеке төлқұжат пен бұрынғы емханаңнан тіркеуден шыққандығың жөнінде талон әкелсеңіз болғаны. Кейде тұрғылықты жерің туралы анықтама да сұралады. Алайда тіркелген тұрғындар саны белгілі мөлшерден асып кеткен жағдайда өтінішіңіз аяқсыз қалуы мүмкін. Оның үстіне өзге аумаққа қарайтын емханаға тіркеліп, үйге келіп көрсетілетін дәрігерлік көмектен құр қаласыз. Өйткені жолға жұмсалатын шығын артып кетеді. Басқа біреудің учаскесімен кіре алмаймын оның ішіне. Оны мүмкін де емес, оны бар аралап шығу деген. Ол машина керек, қанша айдалада мысалы. Бірақ айтамыз, сол келген адамға айналайын, пожалуйста, біз осы біздің емханамызды тіркелуіңізге болады. Бірақ біз егер бір қаттырға ауырып қалған кезіңізде үйіңізге дәрігер жібере алмаймыз деп. Соған келіссеңіз мақұл, ондайлар бар. Әсіресе кішкентай нәрестелі аналарға қиын болады, өйткені оларды дәрігерлер ұдайы тексеріп қарап отыруы тиіс. Олар өз сұратын аумаққа тіркелуі жөн дейді ақ халаттылар. Көбіне қайта тіркелетіндердің қатарын емханаға көңіл толмайтындар, жаңадан қоныс аударғандар да құрайды екен. Жароков көшесіне көшіп келгем жақында. Бұрынғы тіркеуден шықтым да, енді осы жерге тіркеуге қайтадан тұрайын деп жатырмын. Емханаға тіркелу үшін мұнда ат терлетіп келмей-ақ үйде отырып Егов сайтына кіріп өтініш білдіре аласыз. Ал егер сіз өзіңіз тіркелген емхананың қызмет көрсетуіне қанағаттансаңыз, қайта тіркеуден өтудің қажет жоқ. Емдеу мекемесі сізді автоматты түрде есепке алады. Әлия Алмаутова, Жүсіп Дәулетов, Алматы телеарнасы.